Тапшыруубузду давам иттиребиз. Кунак канабызга рахим итегиз хам хурматли кунагыбыз менен тааныш болугуз. В студии бизде мухтарам кунагыбыз барыбыздын да яраткан артисти, Татарстандын хам Россия Федерациясынын халык артисти, республикабыздын Габдулла Тукай исеминдеги дәүләт премиясы лауреаты Наиля Гәрәева. Хәйерле көн, Наиля ханым. Исенермисез, саумысыз. Наиля ханым, иң беренче чиратта сезне тамашачыларыбыз исеменнән һәм шәхсән үзебез исеменнән зур рәхмәт җиткерәсебез килә. Бөтен 40 эшегезне 40 якка ташлап, безнең белән очрашуга килгән өчен зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт чакырганыгызга. Наиля ханым, менә театр ул үзе бер тормыш һәм сезнең тормышыгыз. Һәм ул ниндидер бер шөр сезнең замандашларыгыз белән ул ничектер менә күз алдына шулай баса, ул Наиля ханым Гәрәева шыры сыман. Сез замандашларыгызны күз алдыгызга китерсәгез, кемнәрне менә хәзер иң якыннары дип сәхнәдәшләрегезне әйтер идегез? Шулай дөрес әйттегез, мин бер шул бер шырның вакиле инде. 60-нчы елларда театрга килеп кердек без Расим Салахов, мәрхүм кәем, аннары Ирек Багманов. Менә без эшебез шул театрда безнең гомеребез. Аларны кузды, минем әле Аллаға шүкір үзіп бара. Аннары ол елларда әлі біз бит зур-зур артистлар білен, шәхесләр білен ішләдік. Ол Фатима Паиская, Урадиков, Шамуков, Гауғар апа Камалова, Марзи апа Минубаева, Фуат Халитов. Мені біз шунды зур шәхесләр білен сәхнәдә. Камал үшінші, Шәукәт абы Бектемиров ұлы сыңырақ енді, қоядыр екіншірек бұғын еді. Мені біз шулар білен ижат еттік, ішледік, оралаштық, рухи яқтан бойыдық десем де бұла. Біз олардан көп нәрсен алдық. Театрға туырлықлы болырға, театрда өз йұрттың, өз ғойлен болып ешерге. Аллаға шүкір, мен шул нәрсені біз қазірде сақтайбыз театрда. Яш буынға тапшырабыз. Мен яш буынға дегеннен, Наиля ханым, сіздің шәкіртлеріңіз де байтақ. Енді сіздің неше ел, 25 жылдық педагогтық стажыңыз бар. Біз білеміз, сіз тәрбиелеген буын шулай ұқ сәхнеде. Мен оқушыларыңыз арасынан ең талантларын айырып болмайды. Бармақпен қойсын ішлесең де орта. Шулай да әйтіңіз әлі, қойсылары көңіліңізге бигрәк тә якын. Бигрәк тә якын театр юлы белән киткән шәкіртләр. Набулат Бадриев, ул Минзәлия театрының әтисәнесе, артист болып яшәне шунда үскән шул бала, ул минем беренче чыгарылышым иде. Хәзер инде менә Минзәлия театрында эшли минем тагын бер җигетем Закиров. Аннары Әтнә театрында эшли Алсу. Бір Алсу Оренбург театрында ішілі. Әлбәтті мен ашыл театрда ішіліген менім шәкіртләрім шулар мен қайдырлы әлбәтті. Шынки мен көресін нәрсіздер оларға сіңгендір енді меннен. Шынки біздің педагогика біттенді ол тігі ұқып, нетіп кіне, теорияны үйреніп кіне болмай. Қорапта үйренілер. Нәрсі білені тұшылайды менім педагогика мен өзім сәхнеде ішіліп. Практика білән ұжы қойадыр, ұл шәкіртлеріні театр білән танышып, олар театрлар қорап, театрының нелері білән үстілері шында үйренділер. Наиля ханым, мені шыл шәкіртлерігізден, қызметтәшлерігізден сіздің тұрда сұраштырған едік. Әйдегіз шыл язманы біргелеп қорай қалай, аннан сұң әңгеме бізіне девам еттіребіз. Наиля апа, Гәрәева, Наиля Хәкимовна, Гәрәева, ол енді біздің бүгінгі күнде үлкен артистларыбыздың бірсі, бик популяр артистка. Көптен шлеп, хәм көп тарихны білген, хәм көп артистларны көрген актрисалар алар. Әлбетте біз театрда, бүтән театрларда даған бик аз, хәм біз аңа шатланабыз, хәм әлбетте ол ойнаған ролләрне, ол ойнаған спектакльләрне, аларны шундай жиңел, шундай рәхәт қабыл итәсің. Наиля апа бик таләпшән кеше ул, һәм беренче чиратта ул миңа калса үз-үзенә таләпшән кеше. Һәм шуңа күрә ул һәрвакыт ниндидер тынгысыз, менә тынычланды, алай итмәдеп, барыбер ул нәрсәләр эзләнә торган, нәрсәләр казына торган һаман
яхшырақ болсын үшін дер юллар әзілей тұрған кіші. Күре ол кішінің яхшы яқларында көре, ношар яқларында көре. Туры сүзлі ол өзі, қорқып тұрмай әйте. Маңғайыңнан шешін шыққан деп әйте. Кіртіп қой маңғайыңнан бік иқтибарлы, қорап құна тұра, ешілерге шында иқтибарлы. Анды кішілер керек. Нештір модында барлыққа кетіре тұрған кіші болған. Аның персонажларын, зүбәйделеріні қорап, кішілер шоғын көп кейінерге, қызлар шоғын көп шешілерін ясарға тұрша тұрған болғанар. Кейгеншілерінде біре бізді әгінің артын сүрі бізді ішіп бұлай арап болар екен. Сұрағанын да қой вақыт күтіп тұрмы өзі кіріп әйті. Аллаға шүкір. Белгілі аның ең зор рөлдері ол үнді аларыны біз білмейбіз. Ол Зібейді, Гүзәлі Мәсәлді, Ұртуға Премис алған рөлдері. Аннарсын Діле Фруз, легендар. Енді біз білген шырақта ол Шәжәрәдегі персонажы мәсәлін бек 37-ші елда жәбір істілген. Шынды интеллигент қатын концлагерлерді отырған қан. Үзімнің әсірлерді әшіл ақ махабат тұрында сүйешікті, мәсен аның бік яқты ролі деп әйтірге керек. Біз татар театрына үйірге бік мұқ яратамыз. Найля Гараева қотнашқан спектакрлеріне яратып қарайбыз. Аның ұлшылай ұқ әлігі спектакрлеріне бік оқша башқарып шыға, өзіне бір зауық білен. Театрдағы ролеріне келгенде аның «Исенмі ұлым» деген спектакліндегі ролі менің күңіліме үтіп кірді. Оланда әне ролін башқарған еді. Жолай ұқ бабайлар шуағында, шуағы деген спектаклінде де оның ойнаған іштігенім бар еді. Айла Гараева ол бек шәп актрисі деп әйтірге мүмкін. Ол ойнаған ролларында мүне бек проницательны, бек мүне нектебеті менде. Күгінгілге прям ұтырып қаланың ойнаған несі. Бірде қортаймасын, қарбағы шұрғағы сұлай еш болсын. Ұзын ғымыр тілі менің сәлеметлік. Тағыда-тағыда сұлай-сұлай көп-көп спектакльдер ойнарға насип болсын. Нешік кіне болмасын, Найля Пагараева, ол Татарстанның езік қашы. Көресіз, Найля апа, көресіз, нендей тамашашылар да, қызметтешілерігізді. Рахмет, енді сізге шынды тұлысынша менің тұрында шынды фикірлеріні жиып, шылай етіп, бек зор рахмет сізге. Найля ханым, мені бұнда бір ешкіне қызының фикірі яңғырады, еме? «Исен молым» спектаклін бейгі шаттық дейді. Бізді оның ең бірінші тәқдім етілген күнінде қорадық. Біз бек бәхетлі кішілер, кіші залда, бек қында отырып. Мені ұл уақытта мен шыннан да шушы неше сағат бара ол, сағат ярымын бір сағатта? Сағатта 15 минут бара Фарид режиссер. Түнді алмеша отырдым мен. Искит мәлі матур спектакл, хәм менің ойлауым шағына әр бір кішіге, әр бір балаға көрсәтірге керек. Ол тұрмыш китабы, тұрмыш дәресілігі кебік яқшы әсер. Еш оланың мәгінәсі бек зор үшін ке, бұ заманда кіші болып қалу, өзіңі сақлап қалу. Мені ол түп фикір ол әсерінің. Ол әсеріні язған Барзо Абдуразаков, ол өзі таджик, лекен ол түрлі театрларда спектакль қоя. Ол әсеріні ол әнесіне бағышлап язған. Ол рус тілінде язған еді. Оны мені Мәскәуден бізнің бір достыбыз театровед мақсус мені жіберген еді қойшандыр бек көптен. Ол бізді бек ұзақ жатты. Оны Русшадан тәржіме Елтізер Мұхаметов тәржіме еткен еді. Хәмдәке мені менің 75 яшлік юбилейма. Мені шушы әсер нешіктір Фарид оны көресің іске түшірген дейінді. Тәқдім етіп, ол құйды. Мені Фарид құйды енді менің. Бек көп спектакльдерді сіздің білен енеше болған бір атрибут бар. Мұнда шел. Ол енді татар халқының бір үліші десекте бола. Сіздің әне келді де бар ол, тағын башқа спектакльдерді де. Сіздің өзігіз де сақлайсыз мәлі театрда сақланып? Бірінші театрға бердім мен оны өзімнікін. Бірінші тапқыр мен оны әне келді де кеген едім. Мен өзім бек жаратам, бек көп фотоларда да мен шул шәліні кейіп түшкенім бар. Нешіліп тұр мен ол менің жаныма бек яқын. Шуны кегеш нешіктір мен жылынып кетем, нешіктір өзімні өзім тұя башылым, әнелер іске түші. Ғымымен милеті біздің нендейдір мен бір көркем сифаты. Аппақ шәл. Қазір енді мені мұхаббат тұрында сөйлешік деген шол. Әйеліне бұл спектакльде де бар бітәлі осы? Елгиз Зәйниев мені менің тұрында сөйледі бет. Оланың әсері, бабайлар шуағы да оның әсері. Ол қазір көп әсерлер театр үшін жаза, Аллаға шүкір.
Яш бүгін Олмашқа, Туфан Минулиндан соң Олмашқа Ильгиз Зайниев келді енді. Мен оның мұхаббат тұрында сөйлешік әсерінде енді, оның мен қолса, ең бірінші әсері бізде қойылған әсері. Біз енді оны 10 ел ойнаймыз. Мен онда да мен ауру бір қоршықны ойнаймын, онда да ұлыш әліні бір көрініп жүрем мені. Шуан көрі ол нендедір менің үшін бір бік теге несек жан жығылды. Ана келіп міне юбилей ел оңайынан Найля ханым сіздің турдағы шушындай зор китап альбомда дүния көрді бі тәлейме. Ес кеткіш матур китап. Театр шығарды е. Театр тәқдем етті, бізнің бік көп артистлар турында китаплар шықты. Хазірда шыға, міне Халим Жәлеловның китабы әзірлені. Міне театр ол яқтан бік зур рухи байлық енді бұ. Бік зур башқара, үш башқара, Аллаға шүкір. Міне, мені де тәқдем еткеш енді, мен жазарға тұттындым, шоқты үліші мен жазған нелерінді, істәліклер. Оннары мені ең қадірлі, менің ұқытушыларым, менің білен бірге үшіреген артистларының, досларымның істәліклері. Міне, ол мені қолса ең ұңышлы, ең жанға жатышлы үліші мені шол іске олу. Мені яқын кішілеріні, кетіп барған кішілеріні іске олу. Ұқытушыларым, досларым, жазушылар. Yazmışıma rəhmət deyib atala. Yazmışıma rəhmət deyib atala. Yazmışıma rəhmət deyib. Uğuşlu ol kitab, Allah'a şükür, yaratalar. Мені де, мен өзімні өзім теге мақтау түгіл, но үші. Мені мұнда да көресіз ме, мен шәл бір кәні бұтырам. Мені ләк шыма шәлігізді алып кетені сұраған дегенді Найля ханым. Бік көп фотолар бар, сойлағанда мен етем, мені бұ, мені қойығыз, мен етем, мұнда мен шәл білен қоядыр, миллилік нендідір нелері бар. Ләк шыл шәл сізді ашы бір әкөк, мені шыл шәл кебі көңілігіз ақ сіздің. Хәр уақыт шындай болсын, Найля ханым. Сізге енді мені бұ тамашашыларға қошылып, қызметтешілерігізге қошылып, алға табада ижат оңышылары бәхіт тілейбіз. Амин, сізге де шулай бәхіт тілейм, собырлық, шығызда оңышылар тілейм. Шулай гіл Томашашыға яқын болығыз, біз сізіні бік жаратып қарап тұрабыз, күтіп кіне тұрабыз, сіз нешектір бізге бік яқын енді. Нешектір Томашашыға, Томашашының жанына кіліп кетесіз. Бигзур рахмет сізге. Найля ханым, мен әшінден да кішінің үзіне қарап мұқтарға құшпызаларда біз фұрсаттан файдаланып әйтіп қалық әлі. Сіз театрының ең зұатлы артистларынан бірісі, ақсүйеклік, нендедір бір шүрінді зұатлылық, сізден бір күліп тұра. Хәм сіз әр уақытта да шәкірттерге ғана түгіл, тамашашы үшін де үрнек. Біз сізді бігер атамыз, хәм ұзақ ғылар, ижады түйегізін тілейбіз. Амин, амин. Рахмет сізге. Амин, шулай болсын. Қайырлыға болсын барсы да. Құрметті тамашашылар, біздің студиямызда бүгін қонақта Татарстанның һәм Россияның халық артисті Абдулла Тоқай премиясы лауреаты Найля ханым Гәрәева болды. Найля апаға шын көңілден зор рахмет айтып, оның білән сау болашабыз.